Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін біз түркі халықтары тарихы пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы нөмір 2-ші дәріс. Прототүрктер, ғұндар тарихы. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, ғұндар туралы деректер. Екінші сұрақ, Азиядағы ғұндар мемлекеті. Үшінші сұрақ, Европадағы ғұндар мемлекеті. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта түркі халықтары тарихы пәнін қарастырған кезде түркі халықтарының ерте заманнан бастап тарихы қарастырылатынын айттық. Сол мына бүгінгі тақырып сол ерте кезі, яғни түркі халықтарының ең ертедегі халқы болып саналатын ғұндар туралы болады. Ғұндар туралы бірінші сұрақ бойынша енді алғашқы деректерді айтатын болсақ, бірінші Қытай деректерін кездестіреміз. Смачан бастаған авторлардың еңбектерінде көптеген деректер бар. Смацияның Шидзи немесе тарихи жазбалар еңбегі 130 бөлімнен тұрады. Соның соңғы бөлімінде Орта Азия халықтары, оғыздар, қаңлылар, үйсіндер, қырғыздар, басқалар және басқалар туралы айтады. Құмдарға қатысты деректер бар. Сосын мына деректерде әсіресе Қытай деректерінде балалар ғұн деген сөздің орны көбіне ғұндар, фундар деген ұғымды кездестіреміз. Себебі Гумилевтің еңбегінің аты, білесіздер, түркі ғұндар туралы зерттеген ғұндар деп тұр. Яғни Қытай деректеріне сүйенген кездегі осылай терминдер кездеседі. Хун деген сөз, ғұндар деген сөз кездеседі. Келесі автор Бангу, оның еңбегінің аты Батыс хан мемлекетінің құжаттары. Одан келесі автор Файе, оныкі Шығыс хан мемлекетінің құжаттары. Білесіздер, бұл хан деп отқанымыз, хан мемлекеті деп отқанымыз Қытайдың династиялары, әулеттері. Сол әулеттердің тарихын жазған жазбаларда түркі халықтары туралы арнайы бөлімдер бар екен. Мысалға Файенің еңбегі сол түркі халықтары туралы арнайы тарау. Одан кейін сол тараулардың айтатын болсақ, Жау ұлысының құжаттары, Алдыңғы ұлыстар тарихы, Бөгде тайпалар жылнамасы, Көне тарих туралы тағы да басқа жылнамалар. Келесі ғұндар туралы деректер қалдырған авторлар бұл римдіктер. Яғни ғұндардың, білесіздер, шығыста Азияда құрылды бірінші, одан кейін қоныс аударып арқылы Европаға жеткен болатын. Сол кезеңде, Европаға жеткен кезеңде римнің тарихшылары және басқа да европалықтар ғұндар туралы ғұнның көсемі Аттила туралы көп деген жазбаларын қалдырды. Солардың бірі бастысы Амьян Марцелий. Біздің заманымыз 4-ші ғасырдағы Рим тарихшы екен. Оның іс қимылдар деген еңбегі бар, яғни 31 кітаптан тұрады. Көп деген дерек береді. Бірақ Амьян Марцелийін айтып кету керек, европалық көзқарас, яғни ғұндарды көбіне жабайы, тағы мәдениетті бұзушы ретінде сипаттаған көп деген деректері бар. Әрине, олар үшін, римдіктер үшін бұл сырттан келген жау болып есептеледі, және жаудың көсемі олар үшін сондай көзқараста баяндалған. Гот тарихшысы біздің заманымызда 5-ші ғасырда өмір сүрген Иорданда ғұндардың көсемі Родиела және Аттила басқарған мемлекеттер туралы және Аттиланың римге жорығы туралы соғыстағы жеңістері жөнінде көп деген мәліметтер береді. Келесі авторымыз енді одан кейін бері қарай жылжитын болсақ 20-ші ғасырда көптеген орыстың белгілі зерттеушілері ғұндар тарихы туралы өз еңбектерін қалдырды. Соның бірі Бичуи. Бұл негізі қытайтанушы, 14 жыл Пекинде жұмыс жасаған, қытай тілін жақсы үйренген және қытай тілінің білімі арқасында көптеген қытай деректеріне жұмыс жасап ғұндар туралы көптеген мәліметтер береді. Еңбектері Орта және Орталық Азия түркітілдес халықтарының көне тарихы, этнографиясын, Қытай деректемелері бойынша зерттеген. Бичуриден басқа көптеген зерттеушілер бар. Басында айтып кеткендей Лев Гумилев, Бартль, Аристов, Бернштам, Ақышев, Кусаев, қазақстандықтардан айтатын болса жаңағы Ақышев, Аманжол, Талғараұлы сияқты, Мырзатай, Қолдасбек сияқты көптеген авторлар көмек сияқты
біздің зерттеушілеріміз түркілер бір хатты өздерінің деректерін жазбаларын жазып қалдырды. Әрине, бұл сабақтарды сіздер бұл еңбектерді семинар барысында әрмен қарай танысасыздар. Жекелеген сұрақтар бойынша осылардың осы аталған авторлардың еңбектерін сұрайтын боламыз. Аристоттың еңбегінің аты түрік тайпалары мен халықтардың этникалық құрамы және олардың саны жөніндегі мәліметтер. Бартырдықтың атақты еңбектері Орта Азияның түркі халықтары туралы түркі халықтар тарихынан 12 дәріс деп аталады. Гумилев жаңа айтып кеттім жоғарыда. Оның хұндар еңбегі, көне түріктер еңбегі, қиял патшалығын іздеу еңбектері осы түркі халықтарына жатса, хұндар еңбегі хұнның өзі хұндарға арналған. Осы хұндардың тарихына қатысты зерттеулерге сүйене отырып, хұндардың шығу тегі туралы мәселеге келетін болсақ, біздің заманымыздан бұрын 3-ші ғасырда хұндар түркіше сөйлеген. Және олар қаңлы, үйсін, қырғыз, тағы да басқа 20-дан астам түркі тайпаларымен бірге өмір сүргендігі анықталды. Хұндар өздерін әртүрлі атаған, моңғолмыз, түрікпіз, славянбыз, немісбіз, иранбыз деген сияқты. Және басқа халықтарды да атаған. Яғни бұл нені білдіреді? Бізде хұндардың шығу тегі мәселесі туралы әлде бір жақты пікірлердің жетіспейтіндігін дәлелдейді. Сонымен қатар Қытайдың бір деректерінде мынау хұндардың сюннулар дейтін тобы бар, қазір жоғарыда келіп қазір алты айтады ол туралы мынадай айтылады, дерек айтады. Моңғолия мен Байқал өңірінде өмір сүрген сюннулар туралы жазылған еңбекте мынандай мінездеме беріледі. Дәстүрлері бойынша малдың етін жеген, яғни олардың көшпелі өмір салтын кешкендігін айтады. Және қорғандары жоқ, тұрақты мекенжайлары жоқ, қалалары болмаған, жер өңдеумен айналыспаған. Әрбір ер адам жауынгер. Соғыста құстардың тобы сияқты жауына бәрі құлшына жабылады, ал жеңілген кезде бытырап кетеді деп келтіреді. Яғни бұл деректер бізге хұндардың сол қай жерде қай уақыттары қандай өмір салтын кешіп өмір сүргендігі туралы мәлімет береді. Сонымен хұндардың халқы үш бөлікке бөлінген. Біріншісі бұл айтып отырғанымыз студенттер ерте кезеңде, иә, бірінші топ сюннулар деп атайды. Сюннулар жаңада жоғарыда кездесті бұл атау, иә. Олар біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңның ортасынан бастап Хуанхэ өзенінің орта тұсы мен төменгі ағысындағы қазіргі Қытай жерін және орталық Азияның көп бөлігін қамтып шығыс Түркістаннан оңтүстік Маньчжурияға дейінгі аумақты алып жатқан. Екіншісі біздің заманымыздан бұрынғы бірінші мыңның сыртқы Моңғолияда солтүстік Маньчжурияда түркі моңғол тілінде аралас сөйлеген сән билер деген бұл да ұғымдардың бір бөлігі. Кейін сән билер солтүстік Вей әулетін құрған. Үшінші тобы түркі тілінде сөйлеген тайпалар қоныстанған аймақ ішкі Моңғолияда Байкал ортасынан Алтайға дейін, Тарбағатай, Жетісуға дейінгі жерді мекендеген ғұндар еді. Бұл тайпалардың арасында түркі тілінде сөйлеушілер көп болған. Ғұндардың, сонымен ғұндарға қатысты осы айтылған мәселелерден әлде болса ғұндарды зерттеу, ғұндарға қатысты кейбір мәселелердің әлі зерттеулерді қажет ететін атап өтуге болады. Біріншісі оның ғұндардың Қазақстанда қоныстануы және олардың арасында болған байланыстың ара қатынасы бір біріне тигізген саяси, экономикалық, мәдени және антропологиялық жағынан әсерлері жеткілікті зерттелмеген. Мына жерде айтып кетейік, біз айтатынымызда сіздерге белгілі ғұндардың келуімен бастап Қазақстан территориясын мекендеген халықтарда монголоидтік нәсілдік белгілер қалыптасып тарайды деп айтамыз, иә. Оған дейінгі айтқанда сақтарды айтқан кезде ғұндарға дейінгі өмір сүрген біз оларды европойдық нәсілдіктің белгілері басым дейді. Міне осы мәселе бізде әлде зерттеулерді қажет етеді. Және сосын келесі мәселе этикалық шығу тегі тілі де әлде толыққанды зерттелмеген мәселе болып отыр. Келесі
Азиядағы ғұндар құрған мемлекеттің екінші сұраққа көшетін болсақ, біздің заманымыздан бұрын бірінші мыңжылдықта мыңжылдықта қазіргі Монғолияның оңтүстігінде Ордос-Кун Каспий өңіріндегі Орталық Азияның ұлан байтақ кеңістігінде тегі мен этникалық құрамы жөнінен әртүрлі тайпалар мекендеген. Қытайдың Суй патшалығының тарихы деген кітаптың жағрафиялық дерек деген бөлімінде осы халықтар туралы былай дейді: Беспалы құмды аумағының тегістігі алдыңғы хан патшалығы тұсында үйсіндердің рухудағы жері, соңғы хан патшалығы тұсында ғұндардың ордасы болды дейді. Яғни алдыңғы хан патшалығы соңғы хан патшалығы деп Қытайдың әулеттерін келтіріп отыр. Яғни солардың өмір сүрген уақытында ғұндардың ордасы болды деп тұр. Беспалы құмды аймағының тегістігі үйсіндердің рухудағы жері дейді. Бұдан кейін осы деректе мүде туралы айтады. Яғни ғұнның билеушісі, біздің заманда 2009 жылда біз айтатын едік, ғұн санюы мүде болды. Сол мүденің, оның сол дунхуларға жаулаушылық сапары, оларды жаулап алуы, кейінгі өзінің әкесін өлтіруі деген сияқты деректер осы жерде кездеседі. Біздің заманымыздан бұрынғы сонымен осы Азиядағы ғұндардың мемлекетінің дамып нығаюында мүденің рөлі ерекше айтылады. Мүде біздің заманымыздан бұрын 2002 жылдары Саян, Алтай, жоғарғы кеңестей тайпаларын Кавказ аумағындағы қырғыздарды бағындырып мемлекетінің шекарасын орнықтырады солтүстік жағында. Осы жылдары екі ғасырдай мүде мемлекеті күшейіп тұрады. Қытай мен үйсімен қаңлылар мен саяси қарым қатынаста болады. Бірақ бір кезде олар өзара одақ құрып, өзара кедей, өзара шайқасып тұрады. Енді бұның мен саяси тарихын сіздерге егжей тегжейлі айтпаймын, оны дәрісті семинарда тағы да толық тұрасыздар. Үлкен маңызды кезеңдерін айтқым келіп тұр. Біздің заманымыздың 48 жылы ғұндар екіге бөлінеді. Оңтүстігі хан империясына, яғни тәуелді болса, солтүстігіндегілер Орталық Азиялық тайпалармен одақтасып батысқа кетіп өз тәуелсіздігін сақтайды. Одан кейін ғұндардың өздерінің бес ғасырда өмір сүрген Юбэн мемлекетін құрған уақыты болды. Балқаш көлінің солтүстігінде орналасады ордасы. Кейін батыс сібір ұйғыр тайпаларымен бірге Орал, Каспий, Еділ маңындағы жерлерге қоныс аударды. Қоғамдық құрылыс туралы бір сөз, яғни қоғамдық құрылысы рулық тайпалық негізде қалыптасты. Мемлекеттің жоғарғы басшыларын сайлауда туыстық қатынас орнады. Яғни мемлекеттік таңдықты және оның туыстары басқарып отырды. Оңтүстігінде де солтүстігінде де түркі тайпалары билеп отырған бірнеше тайпалық одақтары болды. Солтүстікте ұйғыр мемлекеті біздің заманымыз 4-ші ғасырда әйгілі болды, шығыс Еуропаға қарай жылжиды. Яғни біздің заманымыз 4-ші ғасырдың 70-ші жылдарында Қара теңіз өңірінде пайда болады. Жолында Азов теңіз өңірін мекендеген аландар осетиндермен қақтығысқа түседі. Оларды жылжытады. Кубан өзені бойындағы ғұндарға бағынады. Осы аландардың бір бөлігі. Ғұндардың осы қоныс аудару жылдарында мыңжылдық тарих бар Босфор патшалығы жойылады. Яғни екіншісі батыс және солтүстік батыста орналасқан сармат алан готтар немесе швед тайпасына қарай бекітілді. Яғни екі бағытта жылжығандығын айтуымыз қажет. Кейін вестготтар осы Еуропаға келгеннен кейін вестготтар, яғни батыс готтарды Дунайға жылжытады, остготтар шығыс готтар талқандалады. Батыс ғұндарға Еділ мен Дунайға дейінгі жерлердің мекендеген түрлі тайпалар мен халықтар бағынады. 1376 жылы ғұндар Рим империясының көршілес мемлекет болып, көп ұзамай ол Римге де қауіп төндіреді. 1395 жылы Кавказ мен Месопотамия аймағына шабуыл жасайды. Осы жылдары, яғни ғұн патшасы Аттила болды. Рим империясының шекарасын кесіп өтуге дайындалады. Рим императоры 3-ші Валентинадан қарындасы Гонорияны әйелдікке алуға және Рим мемлекетінің байлығы мен билігінің біраз бөлігін беруін талап етеді. Гонорияның өзі де бұл жерде айтып кету керек, Аттилаға әйел болуға ықыласын танытады, себебі мұнда басты себеп ол билікті талап етеді. Аттилаға күйеуге шығу арқылы ол өзінің ішіндегі
талап жаңағы билік мәселесін шешіп келді. 421 жылы 15 маусымда Тура қаласының жанында үлкен шайқас болады. Ол үлкен көп адам шығыны болған шайқас еді. Мұндай тарихшылардың айту бойынша мұндай соғысты тарихта 19-шы ғасырға дейін ешкім көрген емес дейді. Өлгендердің саны 166 мыңға жетеді. Жапа шеккен, жаралылар, тағы басқа көп шығын болады. Осылайша 421 жылы Римге қауіп төндіреді. Римнің басшысы әскері басшы Аэций, ол көптеген вестготтар, аландар, тағы да бургундар, франктардан әскер құрайды. Бірақ бұл одақтың арасында өзара бірікпейді, өзара келіспеушілік болады. Ақыр соңында ұлы шайқас болмай қалады. 421 жылы Акела алып державаның әміршісі болады. Оған Днестрден Римге дейінгі Балтық теңізінен Қара теңізінен дейінгі жерлердің бәрі бағынды. Яғни Акела бүкіл Европаны, Европаға үрей туғызады. Тек Рим ғана қалып, бүкіл басқа ірі қалалардың бәрін басып алады. Атап өтсек, Аквилея, Верона, Мантуя, Бергамоны басып алады. Милан қаласы өз еркімен беріледі. Сөйтіп римдіктер енді қаланы сақтап қалу үшін Атилаға етші жіберіп асыл заттар тарту етеді. Және қалаға кешірім беру үшін. Бұған да бірақ сол кезде Атила келісім береді, себебі бұл кезде ғұн мемлекеттің өздері өз ішінде жағдайы қиындай бастады. Ел ішіне оба ауруы тараған болатын. Сөйтіп Панонияға кетпекші болады. Осы кездерін, дәл осы кезеңдерде өз сарайына Бургундының елінің, яғни немістің қызы Ильдиконы алады. Осындай мінекей жеке өмірде де осындай өзгерістер болады. Бірақ осы кезде Акела өзінің бұрынғы ордасында қайтыс болады. Яғни мұнда әртүрлі болжамдар бар. Жаңағы әйел Ильдика өзінің кегін алып өліп өлтіріп дегенді деректер бар. Сонымен кейін осы Акела туралы 13-ші ғасырда Нибелунга деген жыр пайда болды. Осы эпостық жыры тарады. Мұнда сол кездегі оқиғалар айтылады. Акеланың есімі Европаға түгелдей тарады. Испан тілінде Акеланы Акела десе, Скандинавия халықтарының тілінде Атли, немістің батырлары жүрінде Эцил, Тай тілінде Атил, латын және көптеген Европа халықтарында Акела, Швеция, Дания және Фарер аралдарында халық баладаларында құн патшасы Акала деген ісімен белгілі болды. Қазақ тілінде Еділ атымен халық арасына тарады. Міне осы сияқты бұл пікірді бізге зерттеуші профессор Димат Келімбет келтіреді өзінің деректерінде. Сөйтіп негізі өткеннен кейін Рим, Акеладан кейін бәрібір Рим құлайды. Вандалдар басып алады, екі апта бойы тонайды. Сонымен бүгінгі дәрісте Азиядағы және Европадағы ғұндар мемлекет туралы айтылды. Қорытындылай келетін болсақ, ғұндар туралы алғашқы деректерді бізге Қытай деректері береді, кейінгі европалықтардың деректеріне сүйенеміз. Азиядағы ғұндар мемлекетінің тарихы көрші қаңлы үйсін Қытай мемлекеттерімен қарым қатынаста байланыста дамыды. Одан кейінгі ғұндардың екіге бөлінуі, екіге бөліну нәтижесінде оның бір бөлігінің батысқа жылжуы, яғни ғұндардың ұлы қоныс аударуы осы кезеңде жүргендігі. Сосын ғұндардың Европада ғұндар мемлекетінің құрылуы, Атила империясы, оның жаугершілік шапқыншылықтары, Европаға жетуі, ғұн мемлекетінің қоғамдық құрылысына да айтып кетуі, рулық тайпалық негізде қалыптасқандығы, ғұн тарихында да әлі зерттеуді қажет ететін мәселелер бар екендігі айтылды. Және оның әсіресе ғұндардың этникалық шығу тегі, тілі туралы мәселе әлі зерттеуді қажет етеді. Сонымен бірге көшпенді мемлекеттің қолбасшысы ретінде, патшасы ретінде Акела, европалықтар айтқандай, ол қырып жоюшы тағы болған жоқ.
ол керісінше жерген барған жерлеріндегі қалаларды, мәдениеттерді, мәдениет ошақтарын қиратуға жол бермеді. Сондықтан да ол халық арасында, қарапайым халық арасында өте сыйлы болды. Оны ол туралы айтқан кезде қарапайым жауынгерлердің қандай әскер қатыспен астырсе, сондай қарапайым болды деген сияқты түрлі-түрлі жақты деректер бар. Сонымен хұндардың осы Европа жерінде бар қырғыз өзіміз керінше өркениетке де өзінің үлесін қосқан ел екендер деген Берістан сияқты авторларымыз бар. Бұл мәселені де семинарда қарастыратын боласыз. Енді дәрістің соңында бекітілген сұрақтар ұсынылып отыр. Ондардың шығу тегі жайында Қытай деректерін талдау жасау керек. Державасы туралы қай территорияда құрылғандығы, неліктен түркілердің ата бабалары бұнда саналатындығы тағы да басқа сұрақтар беріліп отыр. Ондардың әлемді өркениетке қосқан үлесі туралы сізге жауап берулеріңіз қажет. Және әдебиеттерді ұсынып отырмыз. Осыны түсіріп аласыздар. Силабуста да берілген және осы тақырыпты біз семинарда әрі қарай жалғастыратын боламыз. Осымен дәрісімізді аяқтаймыз. Сау болыңыздар.